Күнтізбеде 42-тің 13-ші күн сейсенбі. Амансыз ба, қадірлі көрермен? Төле арнаның тікелей эфирінде түскі танымдық орта толсын бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Бүгінгі біздің тақырыбымыз ұлт тірегі отбасы деп аталады. Иә, отбасы бұл киелі ұғым әрине. Ол әрбір адам баласының кішігірім отаны. Отбасы өмірдің мағынасы, мәні мен сәні. Сондықтан да қазақ қашанда отбасы беріктігі мен шаңырақтың шайқалмауын жоғары қойған. 42-тің 2-ші жексенбісі отбасы күні елімізде аталып өтті. Иә, ұлағатты жанұя, ұлағатты отбасы қашанда есімдері ұлықталуы керек. Осы орайда мерейлі датаға орай біз бүгін Мұнайлы ауданы Атамекен ауылында тұратын ұстаздар және де өнерлі отбасы Мұтыевтар шаңырағын шақырған едік. Таныс болыңыздар. Әулеттің отағасы Мұтыев Қожахмет Мұтыұлы. Отанасы Мұтыев Ағорын Қойшыбайқызы және де ұлы Мұтыев Бақытжан Қожахметұлы. Студиямызға қош келдіңіздер, құрметті. Қош келдік. Мұтыевтер әулеті, көңіл күйлеріңіз жақсы ма? Жақсы. Енді сіздер биылғы Мұнайлы аудандық мерейлі отбасы байқауының жеңімпазысыздар және де облыстық аталмыш байқаудың лауреаты атаныпсыздар. Енді әулеттеріңізге сүйсінетін жандардың бірегейі деп студиямызға арнайы шақырып отырмыз. Көрерменге айтарымыз бар әрине. Енді қазақ отбасы құндылығына ерекше ертеден ықылым заманнан мән берген ғой. Отбасының өнегесі, отан өнегесі, ата көрген оқ жонар, шеше көрген тон пішер, ұядан не көрсең ұшқанда соны ілесің деген сияқты мақал мәтелдері соның айғағы. Яғни ұлтты өзгеден ерекшелеп, оның болмысын сақтауында отбасы рөлі бірінші орында тұрары анық. Ендеше, Қожахмет аға, өзіңізден бастайық. Биыл Ағорын апамызбен отасқандарыңызға 46 жол толыпты. Дәл қазір сіздерден 2 ұл, 4 қыз өсіп өніпті, қазір үйлі барады болды дедіңіз өзіңіз мақалаңызда. Және де олардан 7 немере мен 11 жиен өрбіпті. Енді тіл көз тасқа дейміз. Алдымен енді 46 жыл бұрынғы арттағы өмірді еске түсірейік шаға. 76-шы жыл Ағорын анамызбен таныстық қалай басталып еді? Таныстық кәдімгідей ауылдың қызы. Оқуы жақсы, әдемі келген, көңілге ұнағаннан кейін танысып, кейін мен оқу бітіргеннен кейін жұмыс жасадым, жұмыстан кейін арасында армияға барып келдім, одан кейін бұл кісі Шымкент әуен музыка, қазір колледж дейміз, ол кезде училище, соны бітірген, соны бітіріп болғаннан кейін көңіл қосып, отау тіктік, шүкір. Ол қыздарымыз бар, жаңа сіз өзіңіз атап өткендей. Ең бастысы сол шаңырақтың берекесін сақтау, ол қыздарға тәрбие беру, ұлттық салт дәстүр, соларды үйрету негізгі мақсат. Мына сенің жүрер жолың, жолыңды басқа біреу сен үшін жүріп бере алмайды деген мағынада балаларыма қолдан келгенше ақыл айтып, тәрбие беріп, өз күндерін өздері көретінде етіп, бар білгенімізді айтып, тәрбиелеп отырсақ, енді негізінде отбасында баламен тәрбиемен айналатын ана ғой. Енді бұл кісілердің қызметі үлкен, мына біздер түз адамы дейміз ғой, ер адамды. Негізгі тәрбиені анадан алады. Енді мына жанұядағы ананың сүйіспеншілігі мен әкенің көзқарасы бұл өте қымбат көрініс. Содан тәрбие алып, балаларымызды үй қылып жеткіздік. Солай танысқанымыз сұрағыңызға байланысты. Енді өз мамандығыңыз аға мұғалім, жоғары білімді, жоғары категориялы ұстаз екенсіз, мектепте әскери жетекші, оқу ісінің меңгерушісі қызметтерін атқара жүріп, қалалық халық депутаттары кеңесінің депутаты болып, үшінші шақырылымда сайланған екенсіз. Үш шақырылымы. Иә, қалалық атқару комитетінде қызметте болған екенсіз. Қазір бейнеттің зейнетін көріп отырған жансыз ғой. Енді жұбайыңыз Ағорын анамызда өзіңіз атап өткендей Шымкент қаласындағы музыка училищесін бітірген, дәл сол мамандық бойынша домбыра класында сабақ берген екенсіз апа. Енді Шымкентте музыка училищесін бітіріп, дәл осы Мұтыевтер әулетінің
келіні болғаныңызға, осы әулеттің түтінін түтеткеніңізге де 40 жылдан астам уақыт болып, 50 жылға жуықтады. Енді сіз де өткенге көз жүгіртсеңіз, кешегі мен бүгінгі өміріңізді салыстырайықшы. Енді сол мектеп бітіргесін бір жыл жұмыс жасап, үйдің жағдайына қарап. Музыкальный училищеге түстім. Қасымда нағашымның қызы бар, Дариға деген екеуміз бірге барып, 4 жыл бірге оқыдық. Сосын сол не бойынша мамандығымыз бойынша сол келіп сол Гагарин қаласында біздің тұрған музыка училище колледж не школасы бар еді мектебі соған келіп домбыра класын аштым басқа баян скрипка не класстар бар ғой пианино домбыра класы жоқ екен сол мен келіп 76 жылы аштым. Содан мектепке барып шәкірттер жинап тәрбиелей бастадыңыз, иә. Домбыра үйретіп бастадым барлығына. Сол Гагариндегі сол мектебіміз әлі күнге жасап атыр, бірақ енді қазір қазақтардың бәрі көшіп кеткесін. Өзбек. Енді Ақорна апа сұрайыншы, қазір енді өнер ауыр жол деп жатамыз ғой, әсіресе қыз баласы үшін, нәзік жанды жан үшін. Ағамыз қарсы келген сіз болған жоқ па? Жоқ, бұл кісінің де өзі өнерден қабары бар ғой, сосын маған ешқандай қарсылық жасаған жоқ. Сол жұмыс жасап, арасында бала тәрбиелеп айтыр, сол барлық балаларымды да сол мектепке музыкадан сабақ алды барлығы да. Үшеуі домбыра класын бітірді, екі ұлым баян класын бітірді, бір қызым фортепиано класын бітірді. Енді барлығы да музыка жолын қумаса да сол қабары бар барлығының. Сосын енді бір қызым, жаңағы үшінші перзентімнің төртіншісі Ақмарал Матыева деген қазір филармонияда жұмыс жасайды, Ақжарма ансамблінде жаңағы сосын музыка мектептерінде сол жұмыс жасап жүр. Жақсы. Бұл кісінің бір ерекшелігі еңбек кітапшасында бірақ жазуы бар. 33 жыл сол музыка мектебінде, әуен мектебінде қызмет жасап, зейнеткерлікке шыққан. Иә, сол бір мектепте. Сосын енді тағы айта кететін жағдай, мына қазіргі облыстық филармонияның, Маңғыстау облысының филармониясының директоры Бекбол Базарбаев, бас режиссер Рахат Мәдіреев оқушыларымыз. Олар да сол Шымкенттегі музыка училищесін бітіріп, консерваторияны бітіріп, солардың жетістігіне қуанып, тілекші болып жүреміз, келіп тұрады, хабарласып тұрады дегендей сол. Еліміздегі алдыңғы қатардағы өнерпаздар оқушымыз, шәкіртіміз деп мақтанып айта алатын күнге жетіп отырсыз ғой бүгінде. Жақсы. Енді аға, әулеттің отағасы сіз, отанасы апамыз ұстаздардан құралған. Енді ұстаздық жолдағы таңдауыңызға кім түрткі болды? Енді бұл мамандыққа келуіңіздің сыры неде? 68 жылы 13 сынып бітірдім, қазір 11 ғой, бұрын 13 сынып. Сосын негізгі мақсатым, енді сол мұғалімдікке қызықтым. Үлкен ағам бар еді, ол кісі сені оны қой, енді үлкен кісінің ақылы қой. Сені бухгалтерлік мамандыққа соған түсірейін дегенмен сол айтқан сөзінің ішінен тыңдағаным жоқ, сол жолды алып өзіме мұғалімдік, баланың тәрбиесіне соған жұмсадық. Шүкір дейміз, жақсы жетістіктеріміз бар. Жаңағы бағбанның өзінің өсірген жемісті ағаштарын қалай күтіп, сол үшін жанының қалай ауыратыны белгілі ғой. Мына оқытқан балаларымыздың да жетістікке жеткеніне мақтаныш тұтамыз. Оны да жаңағы айтып жүрген аттары көп. Бүкіл Қазақстан аумағында қызмет жасап жатқандар бар, жоғары қызметтерде жұмыс жасап жатқандар бар. Абыройлы болған сияқтымыз енді. Сөздің ішінде енді оны басқа бағалайды ғой. Мамандығым мақтанышым деп айта аласыз бүгінгі? Айта аламын. Бақыттың кілті еңбекте екеніне сөзсіз ғой. Сөзсіз. Еңбекпен маңдай термен келетіні сөзсіз.
Енді жоғарыда бағдарлама басында айттым, сіздерден екі ұл, төрт қыз өмірге келді. Енді ұлдарыңыздың бірі Бақытжан Қожахметұлы, біздің үшінші қонағымыз ретінде қатысып отыр. Бақытжан, сіздің нешінші балаңыз? Кенжем. Бұл кенжеміз, иә. Алтыншы. Аха. Енді Бақытжан мырза, қазақ тәлім тәрбие алып өскен ұрпақ әкенің қабағына, ананың жылы мейіріміне құштар болып тұрады ғой. Енді ағамыз бен апамызды қандай ата-ана ретінде дәл қазір күгіні пайымдай аласыз? Үйде қатал ма еді, тәрбиеде қалай еді? Енді әрқашан бізді әділеп, мәпелеп өсірді бала кезімізден бастап. Тура жолмен жүруді әрқашан айтып отыратын да сарқан басында, шай үстінде отырғанда. Тіке барып, тіке қайтып кел деп, мектепке баратын кезде ешқайда бұрылмай, бұзықтық жасамай түзеп жүріңдер дейтін. Әрқашан үйде сосын бос кезде еңбекпен баулып, әкем әрқашан. Үйдің аумағында сол. Аулада егін егістіріп. Яғни қатал тәртіппен өстіңіз ғой, иә? Қатал тәртіппен, бұйрықпен. Енді қазіргі күні жемісін көріп отырсыз ба? Құдайға шүкір, иә. Білдік, көрдік, бәрі қандай болатын. Әкеміздің берген бізге тәрбиесі өте қажет екенін түсіндік. Сол енді әрі қарай біздің де артымыздан өсіп келе жатқан ұрпақ бар. Соларға да болмасақ та ұқсап бақ дейді ғой, әкемізге ұқсап. Оларға да барымызша тәрбиемізді де беріп жатырмыз. Енді өнерлі жандардың баласы болған, өзге жандармен салыстырғанда ерекшелігі неде? Енді өнерлі әкем де, анам да өнерлі жандар. Енді айтады ғой, жалпы мына музыка саласында аспапта үйренген бала бір қатар екі жұмысты алып жүре алуына пайдасын, септігін тигізеді. Иә. Сол демекші енді мен мақтанам осындай анамның өнерін үйреніп, әкемнің айтқан тәрбиесін ары қарай жалғастырып келе жатқаным. Сіз енді анаңыздың бесікте жатқанда әлдейінен көрі домбыраның үнін көп естіген боларсыз, иә? Мүмкін. Енді Ақорын апа, енді бала тәрбиесі қашанда басты орында екені сөзсіз ғой. Баланың тәрбиелі болып өсуіне берекелі отбасының бұл әсері мол. Отбасының ең маңызды қызметтерінің бірі де бұл тәлім тәрбие беру. Ұл қыздарыңыздың тәліміне қаншалықты сіз көп көңіл бөлдіңіз? Енді үйде айтып отырамыз, әйтеуір жақсы жол, дұрыс жолмен жүріңдер. Мектептен жұмыстан келгенде әйтеуір солардың ұстасына қарап, жүріс тұрысына қарап, барлығына сол мән беріп отырдым. Енді өнер адам болғаннан кейін көбіне қызметте жүресіз, жаңағыдай концерт, жиындар болады. Ұл қыздарыңызға тәрбие көп бере алдық па? Енді өзімше берген сияқты болдым. Алып баратқан шаруа да жоқ қой. Сол мектептен келгесін бос жүрмесінде бұларды сол музыка мектебіне бердік. Сол сабақ үйреніп. Ерте жастан бастап музыка әлеміне қанатын қатайттыңыз? 4-5 класстан бастап олар музыкаға қатысты. Сол олардың өзінің уақыты болмайтын еді. Сол мектептің жұмысы бар, мынаяқтан музыкасына дайындалу керек. Иә. Солай өздерінше қарбаласпен жүретін еді оларда. Бос уақыты мүлдем болмайды. Бос уақыты болмайтын еді. Енді апайтыңызша, ұл тәрбиесі басқа, қыз тәрбиесі басқа ғой. Иә. Иә. Өзіңізге ұлдың тәрбиесі жөнінде, қыз тәрбиесі жөнінде не айтар едіңіз? Ұлдарым енді мына әкесіне қарап, әкесі қаталдау ғой енді. Бүткіл мектептегі жаңағы сонша 500 баланың барлығы қорқатын. Осы кісіні жаңағы ертең Қожахмет ағайдың сабағы болады деп барлық бала қорыққандан дайындалады екен. Әкелері, ата-аналары айтып отырады да осындай отырған жерлерде.
Сол каталдыгынан чыгар, сол собалдардын акешелер казыр рахметин айтып атыр го. Сол корккандан окуса да айтып жакшы окуп кетти деп. Иә. Тәвир тәлим бул мүнезбен де келетин сөзсүз го. Иә. Осы орайда Кожахмет ага, өзүңүздөн сурайын. Энди эки улуңуз бар, төрт кызыңыз бар, шүгүр. Улардан өсүп өнгөн урпактары бар. Энди улдарыңыздын кайсы эркет, кайсы тил алгыш эт, кыздарыңыздын мүнөз турасында эңгелеп берсеңиз. Өзүңүзгө тарткан ба барлыгы бирдей? Өзүнүн эңгегине деген көз карас, жан жакка көз карас тарткан. Бирок эркелеттик жаш кезинде ал жаңагыдай мына өзүбүздүн салт-дастүрүбүздө отбасы кундулуктарын үйрөткөндөн кийин сонун барлыгына түшүнгөндүгүнөн чыгар. Шүгүр жакшы берди артык эңгеме бирөөгө бир жамандык жасамайтындай колунан келсе айтып жүрөккө жылуулук бериңиздер. Бул артыкчылык жасамайт деймин. Энди балдарга өмүргө алып келгенден кийин оган колдоо көрсөтүү керек. Колдоо көрсөтсө ата-ана балдарына канат битирет. Эгер балдар ата-анасына колдоо билдирсе ата-анасынын өмүр жасы узак болот дегендей осу жөнүндө энди көп эңгемелер айтылады го энди отбасында отургандан кийин. Мына ул кыздарыңызга төбүр менен канат битирүү керек дейт. Канат олардын самгап ушууна өмүрдө. Ал төбүр кай жерде жүрсө да, кашан болсо да сол отбасына шаңырагына кайтып оралуу үчүн төбүр негиз тәрбиесин берүү керек деген маанада колдон келгенче жана мурунда да айтып отурмуз го. Сол мына өмүргө келгенден кийин бизге оларга тәрбие берүү миндетибиз, өмүр жолуна салып жиберүү миндетибиз. Сол маанада барлык ата-ананын да ой арманын сулай го. Мына күл кесилген үйгө бакыт кирет дейт. Сол балдар жана эркелеттиңиз ба дейсиңиз? Балаларыңызды мен эркелетиңиздер элем. Бирок жөнү менен. Оларды алдында өмүр кандай сынактар күтүп турган билмейбиз го. Сондуктан кичине босаңсытып керек жеринде кайтарып дегендей сондай тәрбие берген дұрыс деп көрөм. Солай. Энди бала тәрбиесиндеги әкенин рөлүнө байланышты өзүңүз ага алып косарыңыз кандай башка? Энди ер азаматтын рөлү кандай болуу тиис казыркы коомдо, казыркы жахандануу заманында? Мына отбасында кимдин башчы болгону маңызды эмес. Эң маңыздысы сол отбасынын берекесин сактап калуу. Мына балаларың мени өмүргө акел деп эч кимге айтпайт. Биз өзүбүз калабыбыз менен өмүргө алып келебиз. Сондуктан тәрбиени олардын жан жакка көз карасын, табигат болсун, коом болсун, көпчүлүк болсун, бири бирине деген сүйүшүнчүлүк болсун, курмет болсун, анын баарлыгын биз берүүбүз керек. Энди улдарга ер балдарга ер азамат эсебинде эртең алдында кыйындыктар болотундугун жаш кезиңде анаңдын артына тыгыласың, өмүрдө мына желдин өтүндө калып коесуң дейт. Өз күнүңдү өзүң көрүүң керек, жагдайыңды жасабың керек деген маанада айтылып отурат. Энди айтуу ар кайсы өзүнүн орнунда тауып бир жаман кабарын эстип отурганыбыз жок, шүгүр дейбиз, оган кубанабыз, кубанычтыбыз. Иә, солай жалғаса берсін деген де тілегіміз бар. Енді мерейлі отбасы байқауының жеңімпазы деп бағдарлама басында атадым. Дәл қазір енді мотоциклдар шаңырағы жөнінде байқауға арнайы әзірленген әулеттің азғантай бейне сюжеті бар еді. Дәл қазір соған кезек берсек. Отбасы бұл шағын мемлекет. Осы шағын мемлекетті басқаруға білімділік, табандылық, сүйіспеншілік және тұрақтылық қажет.
Қожахмет аға бақытты жан. Жоғары білімді, тұрақты жұмыс жасап, шәкірт тәрбиелеген ұстаз. Елдің алғысына бөленіп отырған құрметті азамат. Артында салихалы ұрпағы бар. Бала келіндері мерейін үстеметіп, толыққанды отбасы болып өмір сүріп жатыр. Отанасы ағорын мен отасқанына 46 жыл болған. Шүкір екі ол, төрт қыз тәрбиелеп, оқытып, үйлендіріп, бөлек отауын тігіп берген. Барлығы дерлік үлгілі отбасы қатарында. Өнерлі отбасында тәрбиеленген немерелерінің бірі спорт шебері, бірі домбырашы, бірі жез таңдай әнші. Осындай отбасы қоғамның ұрпақтан ұрпаққа жалғасқан салт-дәстүрін сақтаушы болып табылады. Я, мерейлі отбасы мемлекетіміздің мықты тірегі деп айтуымызға толық негіз бар. Мәні, мағынасы, тағылымы тым тереңге бойлаған аталмыш байқаудың аудандық деңгейдегі жеңімпаздары, облыстық мерейлі отбасы байқауының лауреаттары. Мотив тәрбиелеу жөнінде қысқа нұсқа бейнеүзікті көрдік. Аға, енді осы байқау туралы бір қысқа нұсқа ақпарат беріп өтсеңіз, алғаш рет қатысуыңыз ба, байқаудан алған әсер қалай болды? Жеңеміз деп ойладыңыз ба? Жоқ, енді ол жеңеміз деп алдын болжауға болмайды ғой. Иә. Қолымыздан келгенше сол жаңа сіздің беріп отырған сұрақтарыңыз сияқты сұрақтарына жауап беріп, керекті, қажетті документалдық, хроникалық дегендей мәліметтерді бердік. Сосын жаңа мына бейнежазбадан көріп отырсыз ғой, өнер көрсетіп семья жанұямызға келіп осы неге таспаға түсіріп алды. Одан кейін сол облысқа жіберілді дегенде ары қарай жалғасып. Ол қиындық, ешқандай қиындық жоқ. Қол бар нәрсені көрсеттік, қойдық. Иә, аспаннан айда келіп қойған жоқсыздар. Күндегі әулеттің тыныс тіршілігі қалай? Соны көрсетіп бердіңіздер. Нәтижесінде суырылып алға шаптыңыздар. Үлкен рахмет. Келешекте облыстық, республикалық деңгейде үлкен бір жеңімпаз атаныңыздар деген тілегіміз бар. Аға, енді қасиетті қара домбыраны алып келіпсіз. Бүгін енді келген қымбат көрермендерге айтайық, үш бірдей қонағымыз да өнерлі жанұя деп айттық. Қонақ кәден де үшеуі де өз кезегінде арнайтын болады. Аға, алғашқы болып өзіңіз бастап берсеңіз. Жарайды. Біз тікелей эфирдеміз, қадірлі көрермен. 30-30-08 тікелей эфиріміздің байланыс телефоны. Хабарласып, әулетке сұрақ қойып, тілек арнайым десеңіздер, мархабат, WhatsApp желісі де онлайн режимде. Алаға, кезек берейік. Бүгінгі хабарымыздың тақырыбы отбасы жөнінде болғаннан кейін, мына бір ән есіме түсіп отыр. Ең үлкен балам ер бала, ең кішісі ер бала. Ортада 4 қыз бар. Сол ер бала үлкені. 3 жасқа жеткенде бір күні жұмыстан келе жатсам, көшеде топырақтың үстінде ойнап отыр екен. Алыстан мені көріп, алдымнан жүгіріп шықты. Үстіндегі бар киімі, жаңағы қысқа шалвар дейміз, орыс басқа тілмен айтқанда шорты дейді ғой. Сонымен жүгіріп келіп алып. Сол енді баланың сол сезімін, сол сезімі, сол жүгіріп келген қуанышы арнап бір ән шығарған едім. Сол отбасы жөнінде әңгіме болғаннан кейін соны айтып берейін қолдан келгенше. Ой, бәрекелді, тыңдайық ендеше. Thank you.
Ana kunnum şığı Seni kürüşüm Рахмет аға. Тек қана ән салып қана қоймай, сазгерлеріңіздің де бар екенін бүгін бірі білсе, бірі барлығы білді деген. Енді домбыраны Ақорын апамызға жалғастырыңыз. Кезекті анамыз дайындала берсін. Оған дейін бір сауал қойғым келіп отыр. Қасым Аманжолов өзінің жарына арнаған бір өлеңінде отбасы шағын мемлекет. Мен президент, сен премьер деген бар. Шында отбасы ол да бір шағын мемлекет. Әр мемлекеттік өз басқару жүйесі әртүрлі болады ғой аға. Осы сияқты әр отбасының өз тактикасы, басқару жүйесі әр қалай. Енді өзіңіз жоғарыда әулеттің ұстанымын айттыңыз. Бұдан өзге жанұяның басқару жүйесі өзге әулетке қарағанда сіздікі қалай болды? Енді басқару жүйесі ауызбірлікте ғой, ең бастысы. Жаңа да айтып кеттім ғой. Отбасындағы кімнің басшы болғаны демес әңгіме, ол маңызға емес. Сол отбасының берекесін кетінбей сақтап қалу деген мағынада. Бірақ тағы бір сөз бар. Ер адам шешім қабылдайды, әйел оны бекітеді дейді. Сол теңесіп барса, бірақ ер адам бір саты жоғары тұрады, құрметтеу керек. Бұл ата-бабамыздан бұрыннан келе жатқан дәстүр салтымыз. Ол ер адамның орны бөлекше. Ал енді ананың бағасы жеткісіз енді оны дегенмен де күйеуіне қарағанда сәл төмен болып айтады ғой. Күйеуінің әрбір сөзінің тұзын алып тастап, өз сөзіне қант қосу керек әйел адам деген сөз бар ғой. Міне солай қылып бір-бірімен ең бастысы құрметте, сыйда бір-біріне деген қамқорлық көрсетуде. Сүйіспеншілікте басы. Соны мен барлық қазақ еліне тілеймін ауызбірлікті. Енді ағамыздың айтып отырған сөзінде үлкен зіл бар, мән бар. Балайша айтқанда бақытқа тікелей жетудің тактикасы, механизмі десек те болатын шығар. Енді Қожа Ахмет ағамыз ұстаз, өнерпаз, сонымен қатар қолына қалам алған бірнеше жинақтың авторы десек те болады. Ұлы данышпан ғұламалардан қалған ғибратты сөздерді жинақтап, және ағамыздың өмір белесінде өзі көрген, көзі көрген әрбір жайттерді де дәл осы жинаққа жинаған жинақтаушы десек те болады. Үлкен рахмет. Ал енді Ақорын апа, кезекті өзіңізге берейік. Бұрауын келтірдіңіз бе? Қазір. Иә, қонақ кәде сұраймыз өзіңізден. Журналдан көрдім де, оқып сөзі өзіме ұнағасын. Осы әнді жаңағы қазақ осы деген әннің әнге салып айтып едім өзім. Сол бір кісінің екі баласына арнаған ән екен. Ой, бәрекелді.
Осын аты Өмірзақ деген, фамилиясы есімде жоқ қазір. Ендеше отбасы тақырыбынан алыстамаймыз. Еркектінді келдің ұлым жарыққа, келгеннен соң бұл өмірден жалықпа. Мен жарармын саған әке болуға, керек ұл боп өссең болды қалыққа. Мен жарармын саған әке болуға, керек ұл боп өссең болды қалыққа. Екі тентек қосқанатым мақтанам, адам деген есімімді сақтамам. Жұтым суды жұғым дедіп бөліп іш, бір құшаққа сыйып тұрсаң бақтабам. Жұтым суды жұғым дедіп бөліп іш, бір құшаққа сыйып тұрсаң бақтабам. Екеуіңнен күш алармын шаршасам, рахат пен қайғы жолдас байқасам. Құлындарым сендер менен мықтымын, туған елдің көгіне бір самғасым. Құлындарым сендер менен мықтымын, туған елдің көгіне бір самғасым. Өмір түзу тілектерді тілесе, қол ұстасып жүрерсіңдер тең өсе. Қартайғанда өкінбеспін егерде, екі жігіт қолтығымнан демесе. Қартайғанда өкінбеспін егерде, құлындарым қолтығымнан демесе. Бәрекелді, керемет, өнерліге өрскен деп қазақ бекер айтпайды ғой сірә. Дәл осы ата ана, ата әжеден көрген ұрпақ жаман болмаса анық. Үлкен рахмет дейміз, өнерлеріңіз таусылмасын, әніңіз әуелей берсін деген тілегіміз бар. Енді сіздерден тараған ұл-қыздар әрине өнерге жақын болатыны белгілі. Қазір енді Бақытжан мырза, өзіңіз тікелей қызметіңіз өнерге қатысы болмаса да өзге саланың жүгін арқалап жүрсіз ғой. Бірақ дей тұрған мен де әудейсіз. Бүгін енді сырнай аспабын арнайы алып келіп, өзіңізде өнеріңізді ортаға салатын шығарсыз. Енді мұны мектеп кезінде оқыған өнеріміз бар енді, азын аулақ. Әкеден үйренген, анадан үйренген, әкеден үйренген. Осы отбасына тақырыбына қатысты «Елге сапар» деген әннен қабыл алыңыздар. Да бүгін жол жүрем, ке жаққа барам, жүрегім елдеп ел жүрем. Ауылдың суы, ауылдың нуы аңсатты, күйбен тірлікті, түрден шулары шаршатты. Ауылға барам, бәрде туыс сен жақта. Аңқылдай долар, қарамай долар бар жоққа. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жаза. Сені бұрын, анам сүйінген шарбаққа. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жаза. Сені бұрын, анам сүйінген шарбаққа. Жол
jürüm bugün. Barmasam yerge bolmaydı. Tanısın da şan, tereyimin yerge mandaydı. Geç yakınlarım, attanıp ketken kelmeske. Göz görgenlerden azayıp kaldı o soğayda. Ağılığa varan derge duas yer yapta. Ankılday dolar, karamay dolar var çokka. Ağlım şeyle, bağrım şeyle jır jaza. Siyedip durun, anam siyengen şarbakka. Ağlım şeyle, bağrım şeyle jır jaza. Ой, берекелді. Үлкен рахмет. Енді алма ағашынан алыс кетіп түсе алмайды дейді ғой. Аға, енді өзіңізден өсіп өнген, бүгінде бір әулеттің отағасы болып жүрген ұлдарыңыздың да ұлдарыңыздың бірінің өнерінің куәсі болдық. Ал енді Бақытжан мырза, сіз енді әке мен анадан кішкентайыңыздан көріп өскен өнерге деген жақындығыңызды дәл осы әнмен жеткізіп жатырсыз. Ал sizden өрбіген балашаға өнерге жақындығы бар ма? Келешекте осы ата-әжесінің жолын жалғайым десе, қарсылық білдіресіз ба? Жоқ. Қалай болса, енді олар да енді өніп, өрбіп өсіп келе жатыр. Бала кезінен әжесінің қасында өсіп келе жатыр, әлі дейін мен әжесінің де. Өнерге жақын барлығы да бірден түсініп бірден әнді жаттап алып кетіп жатыр. Қарсылық болмайды сіздің тарапыңыз? Жоқ, қарсылық болмайды. Мен өзім қайта қуанам. Балаларымның өзімнің әнге жақын екенін, әуенге жақын екенін жақсы айтады. Жақсы. Енді Қожахмет аға, немере жиендеріңіз туралы сөз қозғайықшы. Енді сіздің ізіңізді жалғаймын деген елгезек өнерпаз ұрпақтар туралы қысқа нұсқа айтып берсеңіз. Бала қуанышым, ал немерелерім бұл өмірдегі қазына байлығын дейді. Немерелерімізге қолдан келгенше оларға да сол тәрбие беріп жатырмыз ғой. Барлығы да музыкаға жақын. Енді әңгіменің шыны. Міне жерде қазір бізбен бірге келіп отырған Шұғыла деген немерем бар. Ол домбыра мектебіне қатысады, ән айтады, тілі енді шығып келе жатқандары да өз өзінен үйде жүріп ыңылдап ән айтып жүр. Сөзін айта алмаса да ән айтып мына бір бірінен естіген үлкен баламның баласы да жаңа домбыра сыныбына барады дегендей енді күнде естіп отырғасын құлағына сіңіп сол қабылдайды ғой деп ойлаймын. Иә, енді біз ал мына жиендер олар да шүкір ақылды сияқты, мақтайын деп отырғаным жоқ. Жаңа бір жиенім спорт шеберіне кандидат деп әртүрлі күреске басқаға дегендей осындай қатысады. Енді мен мынандай бір сөз бар, мен егер бұрын немерелі болғанның тамаша екенін білгенімде бірден немере табудан бастар едім дейді. Өз балаңнан да тәтті. Әрине. Иә, балаң жақсы көресің. Енді жаңағы айтып отырғандай, қолдан келгенше бұларды бос жібермей, кішкене қатаңда ұстап, жолын көрсетіп отырдық. Немереге ол болмайды екен. Тіпті тәтті. Соларға қолдан келгенше қызмет жасап жатырмыз. Босап қоймайсыз ба? Немереге келген кезде. Босап, сөздің шыны бостаумыз. Иә, қазақ енді баланы өскенше, немерені өлгенше бағатындан. Бұрын бала кезімізде ойлайтын едік, сол немере тәтті деп айтқанда, сонда келініне жақсы келіп айтып отыр ма екен дегенде, жоқ, олай емес екен. Бұл Алла Тағала адам баласын жаратқанда бұл ұрпағының ары қарай жалғасып бара жатқанына қуаныш деп түсінемін мен. Баламнан бала, бала немереден шөбере, шөбереден шөпшек дегендей жалғасқаны орын бар. Иә. Иә, немере жиендеріңіз де
ата әжесіне деген махаббаты ерекше шығар. Енді сол бір сезімді білдіру мақсатында студияға немерелерінің бірі Шұғылан ортаға шақырайықшы. Қожа Ахмет Шұғыла Бақытжан қызы. Бүгін енді әулеттің өкілдері студияға келген тұста ата әжесіне деген тамаша бір туындыны арнайын деп отыр Шұғыла жаныя. Көңіл күйің жақсы ма? Иә. Енді шекеттік әсем ән тыңдайық Шұғыланың. Немерле жиендердің атынан десек, артық емес шығар. Жан, екеуіне жақын жаным әкем анамнан. Да бәрбір өсиетін менің ұқтым өмірді. Атам әжем қасиетті сәні түрімнің. Аман болыңдар қос бәйтерігім. Сүйемін мен ата әжемді екеуінің ізімін. Маған бата берді, әшім берді жүзігін. Сүйемін мен ата әжемді, екеуінің ізімін. Ата маған бата берді, әшім берді жүзігін. Бастан төрге қадам алып батасын. Аман болыңдар қос бәйтерігім. Сүйемін мен ата әжемді екеуінің ізімін. Атам маған бата берді, әжем берді жүзігін. Сүйемін мен ата әжемді екеуінің ізімін. Атам маған Әшім берді жүзігім. Аман болыңдар қос бәйтерігім. Сүйемін мен ата әжемді, екеуінің ізімін. Ата маған бата берді, әжем берді жүзігін. Сүйемін мен ата әжемді, екеуінің ізімін. Ата маған бата берді, әжем берді жүзігін. Ата маған бата берді, әжем берді Мен рахмет, Шұғылажан. Өнерің өргеншісін деген тілек айтамыз. Атаның ақылын, әженің әлдейін, тәлімін тыңдап өскен ұрпақ жаман болмаса анық. Осы орайда бізге берілген уақыт зырғып өтіп шықтаған. Уақыт бөліп келгендеріңізге үлкен рахмет. Дәл осындай көңілді нотада біз хабарымызды түйіндейік. Әулеттеріңіздің әлеуеті артып, жапырағы кеңге жайылып, қуаныш шаттық көп болсын деген тілегіміз. Әумин. Қадірлі көрермен, ұлт түрегі отбасы тақырыбындағы бүгінгі орта тосын бағдарламасының санын осымен қорытындылаймыз. Қашанда үлгі тұтар, есімі ұлықталар, жанұялардың, отбасылардың қатары көп болғай. Аман болыңыздар. Рахмет.